Бір кездері өндірісі тоқтап, еңсесі түскен шағын шахар Жаңатастың қайтадан бой түзеуіне моноқалаларды дамыту бағдарламасы түрткі болды. Ал елбасының халыққа биылғы жолдауында шағын бизнестің дамуына ыңғайлы жағдай жасап, кедергілерді жою туралы тапсырмасы Жаңатастың өркендей түсуіне ықпал етпек. Жаңатастан моноқалаларды қолдау бағдарламасы аясында несие алмақ ниеттегі азаматтар көбейіпті. Былтыр үш кәсіпкер жаңа өндіріс орнын ашқаны үшін мемлекеттен қайтарымсыз гранттар алған. Сол кәсіпорындарда 12 жұмыс орны ашылды. Ал қаладағы көлік серіктестігі осындағы химия кәсіпорнына тасымал қызметін көрсету үшін 4 миллион теңге несие алған. Оның жаңағы 10%-ын мемлекет төлейді, 4%-ын біздің мекеме төлейтін болып. Сондай немен биыл жаңа көліктеріміз ескіруіне байланысты осындай жаңадан көліктер алып, соны іске қосып, Қаратау кенішінде солар жұмыс істеп жатыр. Серіктестік басшылары арзандатылған несие болмаса 4 бірдей жаңа автобусты ала алмас едік дейді. Былтыр Жаңатас қаласында осы серіктестік секілді кәсіпкерлердің алған несиесін субсидиялауға 12 миллион теңге қарастырылған. Халыққа тұрмыстық қызмет көрсететін түрлі мекемелер ашамын деген азаматтарға 50 миллион теңге несие беріліпті. Ал тірлігін енді бастаймын дейтіндерді бизнес инкубаторда оқытады, үйретеді. Мынау шағын қалалар дамыту бағдарламасының негізгі көзі қазір бұл жерде арнайы осы кәсіпкерлерді қолдау көмегімен бизнес жоспарларын оқытушыларға әзірлеп жасап және екінші деңгейлі банктерге ұсыну тәртіптерін жүргізіп жатыр. Жаңатастың баяғыда өндірістік қала болу үшін қажетті жағдай жасалып жатыр. Қаланың іргесінде 60 гектар жерде индустриялық аймақ құрылды. Бұл жерде ашылатын кәсіпорындар үшін инфрақұрылымды мемлекет өз қаржысына салып беретін болады. Қазірдің өзінде мұнда басталатын үш жоба бекітіліп қойды. Жолдауда негізінен кәсіпкерлікке қолдау көрсету мәселелері басым бағыт ретінде айтылды. Ал енді моноқалалар бағдарламасының негізгі мақсаты осы кәсіпкерлікке қолдау арқылы және жаңа жұмыс орындарын ашу арқылы халықты тұрақтандыру. Бұл бағытта Жаңатас қаласындағы жұмыстар жоспарлы түрде жүргізіліп келеді. Индустриалды аймақ толыққанды іске кіріскенде мұнда 500-дей жаңа жұмыс орны ашылады. Әбдез Рахманұлы, Рауан Байгенже, Жамбыл облысы.